Ағымдағы жылдың 15-ші сәуірінен бастап қазақстандықтардың мобильді ақша аударымдарының қандай жағдайда кәсіпкерлік қызметтен алынған кірістерге жатқызу керектігін белгілейтін қаржы министрлігінің бұйрығы күшіне енді. Яғни салық органдары қатарынан бір ай бойы әртүрлі адамдардан айына 100-ден астам аударым алатын тұлғалар туралы ақпаратты сұрайды және тексереді. Бұл туралы баспасөз алаңында айтылды. 15 сәуірден бастап қазақстандықтардың мобильді аударымдары бақылауға алынды. Алайда деректерді беру 2023 жылдан басталады және тек мемлекет қызметкерлері мен олардың жұбайларына, квазимемлекеттік ұйымдардың қызметкерлеріне қатысты жүргізілмек. Тұлға салық төлеуші өзі дара кәсіпкер ретінде тіркелсе, оған ешқандай арнайы салықта қарастырмаған салықта салынбайды. Біріншісінде ол жаңағы өзінің міндетінде дара кәсіпкер ретінде тіркеу есебіне тұру керек. Болды, басқа біз ешқандай шарт не алып отқан жоқпыз. Қазіргі уақытта банктер бізге сондай не 90 сайын нелер бер, деректер беретін болады. Кімге қанша аударымдар жасады? Сол, бірақ ол бізге не үшін беріліп отыр? Біз талдау жүргіземіз. Е, 100 адам асса, значит, бір айда ол кәсіпкерлік қызметтің белгісі. Спикер бұйрық жеке тұлғалардың адал салық төлеушілердің жеке аударымдарын қозғамайтынын қадап айтты. Тек салық мониторингін жүргізу кезінде тиімділікті арттыруға, Қазақстан Республикасы заңнамасының нормаларын сақтауға және салық төлеуден жалтарудың алдын алуға бағытталғанын атап өту керек. Мағжан Нұрымбасар, Ислам Құдиярбек, Ернар Сатыбалды, 77 News.